Сәлем қыздар, сіздермен бірге Ақ Сәуле. Бүгінгі видеода осындай жаздық сумканы тоқып көрсеткім келіп отыр. Тоқу әдісі оңай болғандықтан бұл сумканы новичоктарда қайталап тоқи алады. Ал егер де мүлдем тоқу білмесеңіздер, онда менің тоқу сабақтарымды көріңіздер. Ссылкасын экранға немесе астыға қалдырамын. Видеоны көріп бастамас бұрын міндетті түрде менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ұнап жатса лайк басыңыздар, сұрақтарыңыз болса комментарий жазып өтіңіздер. Міндетті түрде видеоны соңына дейін көріңіздер. Тоқу үшін мен 3/5 номерлі ілмек және де 2 мм полиэфирный шнур қолдандым. Алдымен біз 37 воздушный петля тоқимыз. Мен осындай бірінші петлямды жасап аламын. Сіздер өздеріңіз білесіздер, қалай тоқып бастасаңыздар да, қалай ыңғайлы, солай бастайсыздар. Енді 37 воздушный петлямды ілмекпен тоқимын. 37 воздушный петля тоқыдым. Енді екінші воздушный петлядан бастап столбик без накида тоқисыздар. Әр петляға бір столбик без накидамнан соңғы петля қалғанша өз беттерінше тоқып шығыңыздар. Мен 35 столбик без накида тоқып болдым. Соңғы петлям қалды. 36 воздушный петляға 3 столбик без накида тоқимын. 1 2 3. Енді әрі қарай айналдырып тоқып шығасыздар. Мінекей астыңғы жағынан петляларға ілмегімізді саламыз. Және де столбик без накида тоқимыз. Әрбір петляға бір столбик без накидамнан ең соңғы петля қалғанша өз беттеріңізше тоқып шығасыздар. Мінекей менде ең соңғы петлям қалды. Енді осы соңғы петляма 2 столбик без накида тоқимын. 1 2. Неге 2 столбик без накида? Себебі бірінші столбигімізді осы жерден бастадық. Сонымен 3 столбик без накида болып есептеледі. Енді бірінші петлямызға 2 столбик без накида тоқимыз бір петляға. Және де маркер іліп қоямыз біріншісіне. Әрі қарай әр петляға бір столбик без накидамнан ең соңғы ұшындағы 3 столбик без накидаға дейін тоқимыз. Яғни ұшында бір петляға 3 столбик без накида тоқығамыз басында. Сол жерге дейін әр петляға бір столбик без накидамнан тоқып шығасыздар. Мен екінші шетіне келдім. 3 столбик без накида мынау шеттегі. Енді әр бір столбикке 2 столбик без накидамнан тоқимын. Міне бірінші петлям, осыған 2 столбик без накида тоқимын. 1 2. Екінші петляма да 2 столбик без накида тоқимын. 1 2. Үшіншісіне де 2 столбик без накида тоқимын. 1 2. Енді әр петляға бір столбик без накидамнан тоқимыз. Соңғы 2 петля қалғанша солай тоқып шығасыздар өз беттеріңізше. Мінекей мен соңғы 2 петля қалғанша тоқыдым. Енді осы 2 петляның әр қайсына 2 столбик без накидамнан тоқимын. Міне біріншісіне 2 столбик без накида тоқыдым.
Екіншісіне де дәл осылай 2 столбик без накида тоқимын. Осылайша екінші қатарымыз аяқталды. Маркерді алып тастап, қазір үшінші қатарымызды бастаймыз. Бірінші петлямызды тоқимыз үшінші қатардың. Екінші петля. Енді бірінші петляға маркерді іліп қоямын да, әрі қарай әр петляға 1 столбик без накидамнан өзгеріссіз осылай тағы 2 қатар тоқып шығам. 2 немесе 3 қатар тоқсаңыздар болады. Өздеріңіз қалай қалайсыздар солай тоқисыздар. Мен 2 қатар тоқимын. Қыздар, мен 4-ші қатарымды аяқтадым. Енді 5-ші қатарымды тоқимын. Ол үшін әуелі соңғы петлямен 1-ші петляға соединительный столбик жасап жалғаймыз. 3 воздушный петля тоқимын, немесе 2 тоқуға болады. Накид жасаймын, 1-ші петляға ілмегімді салам, жіпті тартып алып шығамын да, 2 петлядан жіпті өткізем. Ілмегімді салам, жіпті тартып алып шығам, 2 петлядан жіпті өткізем. Соңында ілмекте 3 петля қалады. Барлығын қосып тоқып жіберем. 1 воздушный петля жасаймын. Онан кейін 1 петляны накид жасаймын. 1 петляны өткізіп, келесі петляға тағы да столбик с накидом тоқимын, аяқталмаған. Тағы да аяқталмаған столбик с накидом. 2 петлядан жіпті өткізем. Накид. Ілмегімді салам, жіп тартып алып шығып, 2 петлядан жіпті өткізем. Соңында қалған 4 петляны қосып тоқып жіберем. 1 воздушный петля жасаймын. Осылай пышный столбиктар тоқисыздар. Әрі қарай накид, 1 петля өткізіп жіберем. Аяқталмаған столбик с накидом. Біріншісі, екіншісі, үшіншісі. Соңында 4 петляны бірге қосып тоқып жібереміз. 1 воздушный петля, тағы да 1 столбик қалдырып, келесі столбикке пышный столбик с накидом тоқисыздар осылай. Осындай әдіспен қатардың соңына дейін өз беттеріңізше тоқып шығасыздар. Мен қатарды аяқтадым. Енді 1 петля қалды арасында. Бірінші пышный столбиктағы мынау төбесіне, мына бір жерге ілмегімді салып соединительный столбик жасаймын. Әрі қарай 1 воздушный петля тоқимын. Және ілмекті осы 1-ші петляма салып столбик без накида тоқимын. Келесін мынау тесікке, пышный столбиктердің арасындағы тесікке салып столбик без накида тоқимыз. Келесін мынау петляға саламыз. Столбик без накида. Келесін тесікке саламыз. Именно тесікке салып тоқимыз, петляға емес. Келесін петляға. Осылайша қатардың соңына дейін столбик без накида тоқып шығасыздар. Осылайша қатарым бітті. Менде енді 1-ші столбикке ілмегімді салып, соединительный столбик жасаймын. Тағы да 3 воздушный петля тоқимын. Осы 1-ші петляға аяқталмаған 1 столбик с накидом. Тағы да аяқталмаған 1 столбик с накидом тоқимын. Барлығын қосып тоқып жіберем. 1 воздушный петля жасап, келесіме содан кейінгі петляға тағы пышный столбик с накидом тоқимын. 2. 1 воздушный петля жасаймын. Накид. Тағы пышный столбик с накидом 1 петля өткізіп. Яғни осы қатарда узорды тоқимыз. Пышный столбик с накидом жасап. Өз беттеріңізше қатардың соңына дейін тоқып шығасыздар.
7-ші қатарымды аяқтадым. Енді петляға ілмегімізді саламыз. Міне мына жерге соединительный столбик жасаймыз. Әрі қарай тағы бір воздушный петля, бірінші петляға столбик без накида, келесі тесікке столбик без накида, яғни осы қатарды столбик без накидамен қатардың соңына дейін тоқып шығасыздар өз беттеріңізше. 8-ші қатарды аяқтадым. Соединительный столбик жасадым. Енді 9-ші қатарымызда узор тоқимыз. Сетка узоры. Ол үшін 4 воздушный петля жасадым. Енді бір петля өткізіп жіберемін де келесі петляға бір столбик с накидом тоқимын. Мінекей осындай сетка пайда болады. Бір воздушный петля, бір петля өткізіп жіберем, келесі петляға бір столбик с накидом тоқимын. Тағы да бір воздушный петля, накид, бір петля өткізіп жіберіп, келесі петляға бір столбик с накидом тоқимын. Осындай әдіспен қатардың соңына дейін сетка тоқып шығасыздар. Қатарды аяқтадым. Мінекей енді жалғаймын. Бір воздушный петля тоқыдым. Енді 3 воздушный петляның 3-ші воздушный петлясына ілмекті саламын. Міне мына жерге и соединительный столбик тоқимын. Ары қарай бір воздушный петля тоқимын. Мына клеткаға, мына сетканың бірінші сеткасына бір столбик без накида және тағы бір столбик без накида тоқимын. Енді келесі сеткаға тағы 2 столбик без накида тоқимын. Келесі сеткаге тағы 2 столбик без накида. Яғни әр сеткаға 2 столбик без накидамнан қатардың соңына дейін тоқып шығасыздар. Достар, мен 10-ші қатарымды тоқып болдым. Енді бұл қатарды аяқтаймын. Соединительный столбик жасаймын. Бірінші петляға ілмекті салып, әрі қарай пышный столбик с накидамнан узор тоқып, осы қатарды түгелмен пышный столбик с накидаммен тоқып шығасыздар өз беттеріңізше. Достар, осы 11-ші қатардан бастап біз 5-ші қатар мен 10-ші қатар аралығындағы суретті, міне осы узорды қайталап 2 рет тоқисыздар өз беттеріңізше. Мен басын бастадым. Міне пышный столбиктан әрі қарай тағы бір рет және тағы да бір рет, яғни 2 рет қайталап тоқимын. Сіздер де солай жасайсыздар. Мінекей мен 2 рет қайталап тоқыдым. Мына узорды 5-ші қатар мен 10-ші қатар аралығын. Соңғы столбик без накидам қатарын қазір аяқтап жатырмын. Мен соединительный столбик тоқымаймын. Әрі қарай бірнеше қатар столбик без накида тоқып шығам, яғни 5 қатар тоқимын. Өзгеріссіз столбик без накидам қылып тоқимын. Шатасып кетпес үшін маркер қойып қойсаңыздар болады осылайша. Егер де одан да көп тоқимын десеңіздер, одан көбірек тоқсаңыздар болады. Өздеріңіз қалай қаласаңыз солай тоқисыздар. Мен 5 столбик без накида тоқимын. Достар, мен 5 қатар столбик без накида тоқыдым және 6-ші қатарымды бастап кеттім. Байқап отырсаңыздар, 6-ші қатарда біз сумканың дәл ортасына дейін столбик без накида тоқимыз. Ол ортасын табу үшін сызғыш немесе сантиметрлік лента пайдаланған жөн. Менде ені шамамен 24 сантиметрдей болып тұр. 12 сантиметрден бөлемін. Және де ортасына келген кезде мен
түймеге ілмек жасаймын. Ол үшін воздушный петлялар тоқимын. Мен 16 воздушный петля тоқыдым. Енді келесі петляға соңғы петлям тоққан. Енді келесіне столбик без накида тоқимын. Және әрі қарай осылай қатардың соңына дейін әр петляға бір столбик без накидамнан тоқып шығасыздар. Мына маркерге дейін. Қыздар, сіздер қандай түйме қолданасыздар және қай жерге дейінгі ұзындыққа түймені қадайсыздар, соған байланысты воздушный петляны тоқисыздар. Мен мына төбесіне ғана түймені қадайым, егер одан төмен қадайым десеңіздер, ұзынырақ тоқисыздар. Мінекей мен қатарымды аяқтадым. Енді жіпті қырқып алып тастаймын. Ол үшін кішкене жіп қалдырамын. Осылайша жіпті қырқып алып тастаймын да қазір қатарды аяқтайтын боламын. Ол үшін мынау келесі петляға ілмегімді салам. Жіпті тартып алып шығам осылайша. Және де ең соңғы петлям, ең соңғы өрім. Көріп отырсаңыздар. Міне соңғы өрім, соның ішінен жіпті тартып алып шығам. Сол кезде төбесінен қарағанда өрім болып көрінеді. Қатарда жалғағанымыз білінбей қалады. Әрі қарай мына жіпті столбик без накидамның арасынан инемен өткізіп жүрсеңіздер болады. Егер ілмекпен өтпей жатса, мен қазір инемен өткіземін. Қыздар, мен соңғы қатарымды аяқтадым. Мінекей мына жағында жалғаған жерім төбесінен, ішінен де, төбесінен де, сыртынан да ештеңе көрінбейді. Мына петлялардың арасынан жіпті өткізіп жібердім инемен. Енді сумкамызға ручка тоқимыз. Тоқпастамас бұрын біз осылай жіп қалдырамыз. Ручканы тігуге осындай петля жасап аламыз. Әрі қарай воздушный петлялар тоқимыз. Ручканың ұзындығы 100 см, мен 100 см-ге дейін воздушный петлялар тоқимын. Өлшеген кезімде воздушный петляларды тартып, қаттырақ тартып, сантиметрлік лентамен өлшеймін. Не себеп тартам? Өйткені жаңағы сумканы тағып, ішіне зат салған кезде салмақпен оның ручкасы созылып кетеді. Сол үшін воздушный петляны созып өлшеңіздер. Қыздар, мен 100 см воздушный петля тоқыдым. Воздушный петляларды тартып өлшедім. Енді бір воздушный петля тоқимын да екінші петлядан бастап әр петляға бір столбик без накидамнан соңғы петляға дейін тоқып шығамын. Мінекей мен соңғы петляға келдім. Осы соңғы петляма қазір 3 столбик без накида тоқимын. 1, 2, 3. Енді мына жіпті тағып қоймаймыз, қалдырамыз тігуге. Әрі қарай әр петляға бір столбик без накидамнан осылай астынан тоқып шығасыздар соңғы петля қалғанша. Яғни сумканы басында қалай тоқып бастадық, екі шетін дәл осылай ручкасында тоқисыздар. Достар, мен соңғы петляға дейін тоқыдым. Мінекей осындай болып шықты ручкам. Енді әрі қарай последний петляға бір столбик без накида тоқимын. Бір. Енді жіпті қырқып алып тастаймын. Алып қырқып
тықпас бұрын осындай запаста жіп қалдырыңыздар тігуге. Ең бірінші петляма ілмегімді осылай саламын. Жіпті тартып алып шығамын. Енді ең соңғы петлядағы мына өрім, осы өрімнің соңғы петля, мына өрім, осы өрімнің ортасынан жіпті тартып алып шығамын. Сол кезде төбесінен қарасаңыз өрім болып көрінеді. Әрі қарай осылай жіпті мына бір жерге дейін тығып алып шығасыздар. Сосын сумкаға тігетін боламыз. Мен сумкама тігіп бастап кеттім. Қазір тігу әдісін көрсетем, қалай тіккенімді. Міне мына ручкадағы өрімнен инені өткізіп жіберем. Және де сумкадағы мынау петляда, мынау петля, осы петлядан инені өткізем. Осылайша тағы да ручкадағы петляға инені салам, келесі петляға. Және де сумкадағы петлядан өткізем инені. Мінекей осындай әдіспен тігіп шығам. Ручканы кішкене жоғарырақ іліп тіксеңіздер де болады. Мен сияқты қатты төмен түсірмей. Ручка ұзынырақ болсын десеңіз. Міне петлялардан осылайша өткізіп, өз беттеріңізше тігіп шығасыздар. Ручканы қисық тікпес үшін мына екі шетінен қадағыштар қадап қойсаңыздар, ручканы қадап, солай үстінен тіксеңіз ыңғайлы болады негізі. Енді мына бір шетін тігеміз қазір. Ол үшін жіпті осылай өткіземін ручкасынан, және де сумканың ішкі жағындағы петлялардан инені өткізіп тігіп жібересіздер. Міне мен шеткі петляны алам, содан жіпті өткізем. Немесе мына бір петляны. Қайсысы ыңғайлы, содан өткізіңіздер. Шеткі петляға ілмегім салам. Екінші жағында қалай бастадым, солай тігемін. Мінекей ручкадан жіпті өткіздім. Енді сумкадағы петлядан өткізем. Мұнда ручканы қалай тіксеңіздер, жаңа ішкі жағындағы петлялардан өткізіп тіксеңіздер, бәрібір ол көрінбейді. Қисық ең бастысы ручкаңыз қисық тігіліп қалмасын, ал ішкі жағынан қалай тігілгені көрінбейді, ол маңызды емес. Қатты ұсталып тұрса болды. Дәл осындай әдіспен екінші ручкасында өз беттеріңізше тігіп шығасыздар. Мінекей мен ручкасын тігіп болдым. Енді әрі қарай түймесін тігесіздер. Дайын түйме немесе менің мастер-классым бойынша өз беттеріңізше тоқып, осы сумкаға тігесіздер. Мастер-класстың ссылкасын экранға немесе астыға қалдырамын. Мен сумкама түймені тоқып тіктім. Дайын түрінде осындай болып көрінеді. Егер де менің сумкам ұнап жатса, міндетті түрде лайк басыңыздар. Және видеом ұнап жатса, менің каналыма тіркеліңіздер. Және де астыға пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Менің каналым қызық болса, онда экранда шыққан басқа да видеоларға кіріп көрсеңіздер болады. Келесі кездескенше сау болыңыздар.